Сәлем, достар, мен есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгін біз сіздермен есептер шығарамыз. Бірінші біздің тақырымыз атом құрылысы. Осыған дейін біз атом құрылысы бойынша теорияны аяқтаған болатынбыз. Қазір осы тақырып бойынша жалпы атомның құрамындағы бөлшектер, субатомдық бөлшектер бойынша есептерді шығарамыз. Бірінші тапсырма, қарапайымнан бастайық. Бізге цирконий берілген. Циркониидің изотоптық символын жазуымыз керек, және ондағы нейтрон санын анықтауымыз керек. Кестеге байланысты бізде цирконий 40-шы элемент, оның массасы бізде тұрақты циркониидің изотопы 91. Осының біз толық символын жазатын болсақ, ондағы электрон, нейтрон және зарядын көрсететін болсақ, протон саны 40 болғандықтан бізде нейтралды атомда, кез келген нейтралды атомда электрон саны протонға тең болады. Сондықтан электронын да 40 деп жазамыз. Ал зарядын есептейтін болсақ, заряд бізде протонның нейтронның азайтындысына тең. Сонда заряд мұнда 0 болады. Нейтрон санын анықтау үшін біз нуклон саны, яғни 91 деген нуклон саны, немесе атомдық масса, массалық нөмір. Осы массалық нөмірден протонды азайтатын болсақ, бізде нейтронның саны шығады. Сонда нейтрон бізде 51-ге тең. Келесі, осыған ұқсас есеп, гафни 2 плюс ионы берілген. Біз осында изотоптық символын толық толтырып, электрон сандарын жазуымыз керек. Оның реттік нөмірі 72, массалық нөмірі 180. Енді бірінші нейтрон санын анықтайық. Нейтрон саны ол протон мен нейтронның қосындысына тең. Яғни масса протон мен нейтронның қосындысына тең. Сондықтан бізде бұнда нейтронның саны 108 болады. Электронды анықтау үшін біз, яғни заряд пен электронның қосындысы протонға тең. Сонда протоннан зарядты алып тастасақ, бізде электрон қалады 70. Сонда гафни 2 плюс ионында 70 электрон және 108 нейтрон бар екен. Келесі тапсырманы орындайық. Егер де белгілі бір протонды біз атқылайтын болсақ, және ол 2 осындай зарядталған электродтардың арасынан өтетін болса, біреу оң зарядталған, біреу теріс зарядталған. Егер біз осы протонды атқыласақ, екі табақшаның арасынан өтетін болатын болса, оның траекториясы қалай өзгереді? Біз протонның оң зарядталған бөлшек екенін білеміз. Оған оң және теріс зарядталған табақшалар қалай әсер етеді? Оң зарядталған, яғни бірдей заряд оны тебетін болады, қарама-қарсы заряд оны тартатын болады. Сондықтан оның траекториясы кішкене минус зарядқа қарай ауытқиды. Егер де дәл осы табақшалардың арасынан біз нейтронды атқыласақ, нейтронның заряды болмағандықтан ол оң немесе теріс зарядтың әсеріне ұшырамай, траекториясы өзгеріссіз болады. Яғни мынау протонның траекториясы, мынау бізде нейтронның траекториясы. Келесі тапсырма. Бізде бір элементтің екі изотопы берілген, уран 235 және уран 238. Оның реттік нөмірі 92, сондықтан протон саны 92. Енді осы екі изотоптың ұқсастықтары мен айырмашылықтарын анықтауымыз керек. Оның қандай ұқсастықтары бар? Бұл бір элемент болғандықтан, уран болғандықтан, олардың кез келген элементтің протон саны бір болады. Яғни протон саны өзгеретін болса, элементтің табиғаты өзгереді. 92 протон ол тек қана уранда ғана болады. Алайда оның әртүрлі массасы немесе нейтрон саны болуы мүмкін. Сондықтан ұқсастығы протон, айырмашылығы бізде массасы әртүрлі және нейтрон сандары әртүрлі. Масса немесе нейтрон. Келесі төртінші тапсырмада біздің уран 238-ші изотопынан ең алғаш
тұрақты изотоп қорғасын 206 изотопына дейін қандай радиоактивті өзгерістер болатын анықтауымыз керек. Яғни, бұл жерде уран 238 изотопынан қорғасын 206 изотопына дейін бірнеше өзгерістер болады. Ол бізде ядролық реакциялар деп аталады. Біз бірнеше ядролық реакциялардың түрлерін білеміз. Олар альфа ыдырау, бета ыдырау, позитрондық ыдырау, немесе гамма бөліну. Осылардың түрлері уран 238-ден қорғасын 206-ға дейін болып жатады. Біз оны қайдан анықтаймыз? Кестеден қараймыз. Кес келген мысалға элементтің массасын немесе реттік нөмірін қарау үшін біз периодтық кестені қараймыз. Заттардың ерігіштігін қарау үшін біз ерігіштік кестесін қараймыз. Ал изотоптардың қандай ыдырауға ұшырайтынын қарауымыз үшін біз протон-нейтрон қисығын қараймыз. Яғни протон-нейтрон қисығы. Осы кестені қарайтын болсақ, кес келген изотоптың қандай ядролық ыдырауға ұшырайтынын біз анықтай аламыз. Енді осы уран 238-ден қорғасын 206-ға дейін бізде келесі өзгерістер болады екен. Біріншісі альфа ыдырау, одан кейін бета, бета, альфа, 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 бета, бета, альфа, альфа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 түрлі ыдырау болады екен. Соңында бізде қорғасын 206-ға айналады екен. Осының қазір тізбегін жасап, қандай аралық изотоптар пайда болатынын көреміз. Уран 238-ден бастайтын болсақ, 92 протоны бар, 238 массасы бар. Бірінші осы альфа мен бета ыдырауларды түсіндіріп жүрейік. Альфа бөлшек дегенім сол гелийдің 2 плюс ионы деп айтсақ та болады. Яғни гелий 2 плюс 4 массасы, 2 протоны бар, 2 нейтроны бар. Бұл бізде альфа бөлшек деп айтсақ та болады. Бета дегеніміз не? Ол электрон. Яғни оның массасы жоқ, заряды теріс зарядталған. Енді альфа ыдырау дегеніміз, яғни белгілі бір изотоптан альфа бөлшектің шығып кетуі, электрон өзгермейді, протон мен нейтрон саны өзгереді және массасы өзгереді. Ал бета ыдыраудың кезінде, бета ыдырау дегеніміз ол нейтронның бөлінуі. Нейтронның бөлінуі нәтижесінде, нейтрон біз неден тұрады деп айтамыз, протоннан және электроннан. Протон мен электронды қоссақ, нейтронды береді. Яғни нейтронның массасы протонға тең, электронның массасы жоқ деп аламыз. Протонның заряды плюс, электронның заряды минус, екеуі қосылғанда 0 болады. Яғни нейтронды береді. Сонда бета ыдырау дегеніміз ол нейтронның протон мен электронға бөлініп, сонда нейтрон саны азайып, протон санының көбеюіне тең болады. Енді біріншісі альфа ыдырау, уран 238-ден альфаны алып тастайтын болсақ, 4 массаға кемейді, 234 болады. 2 протоны кемейді, бізде 90 протон қалады. Бұл бізде торий. 234-ші изотопы. Келесі бізде бета ыдырау. Яғни бета ыдырау дегеніміз, ол нейтрон бөлінеді. Мындағы нейтрон саны азаяды бірге, ол протонға қосылады. Сонда 91 протон болады. Масса өзгермейді. Себебі масса ыдырап атқан жоқ, нейтрон ыдырап атыр. 234 қалады. Алайда протон саны өзгергендіктен бұл басқа элемент. Бұл протактиниге айналады. Келесі бета ыдырау. Қайтадан бета ыдырауда нейтрон тағы да өзгереді, ыдырайды, ол протонды көбейтеді, 92 протон болады, масса өзгермейді, 234 болады. Сонда бұл қандай элемент? Бұл бізде уран. Сонда уран 234 изотоп пайда болады. Келесі ыдырау бізде альфа ыдырау. Ураннан альфа ыдырауды жасаған кезде 92 2 протон кемейді, 90 протон айналады, 234 масса, 4 масса кемейді, 230. Бұл бізде қандай? 90-шы торий. Яғни торийдің 230-шы изотопы пайда болады. Келесі. Мұнажеге жалғастырайық. Мұнажеге шатаспас үшін жасып қойық. Мұнда альфа ыдырау болды, мұнда бета ыдырау болды, мұнда бета ыдырау болды. Одан кейін альфа ыдырау, тағы да келесі альфа ыдырау. Торий 230 альфа ыдыраған кезде масса 200, яғни 4-ке кемейді 226, протон саны 2-ге кемейді 88.
88 бізде қандай? Радий. Радийдің изотопы. Яғни мында бізде альфа-драу болды. Одан кейін тағы да келесі, мынау альфа-драу. Альфа-драудың кезінде 2 протон кемейді, 86-ға айналады. 4 массаға кемейді, 222, 86-шысы бізде радон. Әр қарай тағы да альфа-драу болады. 2 протон кемейді, 84. 4 масса кемейді, 218. 84-ші бізде полоний. Әр қарай бізде тағы бір альфа-драу бар. Да, альфа болды. Тағы бір альфа-драу бар. 2-ге кемейді, 82 протон. 4 масса кемейді, 214 масса. Бұл бізде қорғасын. Сонымен 1, 2, 3, 4, 5 альфа-драу болды. Енді тағы 2 бета-драу болады. Әр қарай плюмбум ыдырайды. Бета-драудың кезінде нейтрон азайып, протон көбейеді. Сонда протон 83-ке айналады. Масса өзгерсіз қалады 214. Бұл бізде висмуттың 214-ші изотопы. Висмут әр қарай тағы да бета-драуға ұшырайды. Нәтижесінде нейтрон ыдырап, протон саны көбейеді 84 болады, масса өзгермейді 214. Бізде бұл қайтадан полоний, алайда полонийдің 214-ші изотопы. Одан кейін тағы бір альфа-драу болады. 2 массаға кемейді 82 протон болады. 2 протон 82 протон қалады. 4 массаға кемеген кезде 210 массаға тең болады. Бұл бізде қорғасының 210-ші изотопы. Бұл да бізде альфа-драу болады. Одан кейін тағы бета-драу болады. Нейтрон азаяды, бізде 83 протонға көбейіп кетеді. 210 масса өзгермейді. Бұл бізде висмуттың 210-ші изотопы. Әрі қарай бізде бета, тағы да бета-драу болады. Висмут 80, яғни нейтрон саны бірге кеміп протонға қосылады. 84 протон болады. Масса өзгермейді 210. Бұл бізде полонийдің 210-ші изотопы. Соңғысы бізде альфа-драу. Альфа-драудың нәтижесінде 2 протон кемейді 82, 4 масса кемейді 206. Бұл бізде қорғасын. Сонда белгілі бір уақытта өздігінен, яғни бұл ядролық реакциялар өздігінен болады. Кездейсоқ, оған ешқандай энергияның қажеті жоқ. Себебі бұл ядролардың, бұл изотоптардың табиғаты радиоактивті. Радиоактивті дегеніміз, ядролар тұрақсыз, өздігінен әртүрлі ыдырауларға ұшырайды. Біз осы жерде альфа және бета ыдырауларды қарастырдық. Яғни осы әрбір изотоптың көрсетілген ыдырауы ол өзінің табиғатына байланысты. Яғни торий 234 әрқашан бета ыдырауға ұшырайды, басқа ыдырауға ұшырамайды. Уран 238 әрқашан альфа ыдырауға ұшырайды. Және белгілі бір уақыт күткеннен кейін радиоактивті уранның 238-ші изотопы біраз уақыттан кейін тұрақты, ең алғашқы тұрақты изотоп осы уран 238-ден пайда болған, ол бізде қорғасының 206-ші изотоп екен. Сонда біз белгілі бір қорғасының егерде кенін табатын болсақ, онда уранның 238-ші изотопы бар дегенді білдіреді. Себебі қорғасын 206-ші изотопы бізде ураннан пайда болады екен. Сонымен оқушылар, бүгін біз атом құрылысына кішкене қайталау есептер шығарып, осы атомдық символ, изотоптық символ бойынша, субатомдық бөлшектер және ядролық реакциялар бойынша есептер шығардық. Осымен тақырыбымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.